Естеріңізде болса, Түркістан қаласы 16 секторлық аймаққа бөлінген еді. Сол сектор жұмыстарымен айналысуға қала әкімі жауапты мамандарды бекіткен. Бүгін әр аймақ жұмыстары қыза түсті. Себебі Өмірзақ Естайұлының тапсырмасына сәйкес облыс аумағына қарасты аудандар да өз үлестерін қосуда. Бұл жұмыстарға қала әкімі Рашид Абатұлы да үлес қосты. Ал бөлінген 16 секторлық аймаққа 2 ауданнан қарастырылған. Мысалы, тазалық жұмыстары жүріп жатқан мына аймақ 8-ші сектордың жері. Мұнда Төлеби және Келес аудандары тынбай жұмыс жасауда. Бүгінгі таңға облыс әкімі Шөкеевтің тапсырмасына сәйкес Түркістан қаласында бекітілген 8-ші секторда бізде осы дүйсенбіден бастап тазалық жұмыстары жүріп жатыр. Біз тек сенбілікке қарап отырған жоқпыз. Дүйсенбіден сенбіге дейін 6 күн сектор аумағында тазалық жұмыстарын жүргізіп отырдық. Оған қосымша бізден Төлеби ауданынан 25 адам, 4 техника жұмылдырылған. Одан бөлек мынау секторге бірге бекіткен облыстық жолаушылар бөлімі басқармасынан және 10 адам екі техника жұмылдырылған. Қосымша Түркістан қаласы жолаушылар көлігі бөлімінен тағы 10 адам, жалпы 50 адам осы сектор аумағында тазалық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мынау Түркістан қаласын көркейту көгалдандыру мақсатында облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес Келес ауданы осы Түркістан қаласының 16-шы секторына жауапты. Бұл секторға негізінен Келес ауданы, қоғамдық денсаулық басқармасы және мемлекеттік сатып алу бөлімі қала әкімшілігінен. Бүгінгі таңға Келес ауданынан осы секторды көркейту көгалдандыру тазалық жүргізу мақсатында 107 адам келіп отыр. Мына көзіңіз көргендей жол бойын бәрін тазалық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Одан бөлек қоғамдық денсаулық сақтау басқармасынан 200-ге жуық адам келді. Осы тұрғындарды жұмылдырдық. Жалпы осы жерде 300-ден аса адамдар бүгін тазалық жұмыстарын сенбіліктерін жүргізді. Аудандардан келген мамандар тек сенбі күні ғана емес, аптаның барлық күнінде қала аумағын қоқыстардан, қураған шөптерден тазартуды қолға алған. Төлеби мен Келестен келіп қызмет атқарып жатқан мамандар саны 20-ден астам адамды құрайды. Олар толықты техникалық құрылғылармен жабдықталған. Төлеби ауданынан келіп отырмыз. Мен КГУ саябақтарының жұмысшысы, көлік жүргізушісі болып жұмыс атқарамын. Бүгінгі тазалық күніне орай арнайы келіп отырмыз. Бір апта көлемі болып қалды уже. Соған ат салып